Алдымен бір жылда атқарылған жұмысқа тоқталған басқарма басшысы Ғалымжан Ильясов жоспарда көрсетілген 6 бағыттағы жұмыс көрсеткіші жоғары екенін айтты. Мәселен, қатты тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу үлесін артығымен 27.2%-ға дейін орындаған екен. Ал шаһар тұрғындарына атмосфералық ауаның жай-күйі туралы ақпараттандыру жүйесін іске қосу үшін Қонаев даңғылы мен Бәйтереков көшесінің бойына LED-экран орнатылған. Тіпті AirKZ мобильді қосымшасы да іске қосылыпты. Мына питомникті 8-де 2 гектарға біз отырғызу керек тапсырма болған. Ол 8,5 гектар болып, ол артығымен орындалды. Асанбай Асқаров атындағы Дендер саябағының даму жобасы өткен жылы сәуір айында Жеңімпаз проспект бюро серіктестігімен дайындалып, қабылданып алған. Сыбайлас жемқорлық әрекеттері бойынша бізде өткен жылы басқармада тиісті жұмыстар жүргізілді. 9 рет мына семинарлар өткізіліп, сыбайлас жемқорлықтың фактілері тіркелген жоқ. Айкомик арқылы 215 өтініштер мен шағымдар түскен, олардың барлығы мерзімде орындалып, жауаптары берілді. Дегенмен қалалық жайлы ортаны дамыту басқармасына қарасты 9 саябақта бейне бақылау камерасын орнату жүйесі жолға қойылмаған. Салдарынан 3-ші мегаполистегі 2 демалыс орындарындағы субұрқақтың құрылғысы қолды болған. Тіпті құқық бұзушылар әлі күнге дейін анықталмапты. Ал саябақтың тазалығына жауапты мердігер мекеме әлі күнге дейін анықталмаған. Себебі осыған дейін өткізілген конкурс өз күшін жойған. Мына үлкен сомадағы мемлекет сатуларының барлығы біздегі қалалық мемлекет сатуы басқармасы тарапынан өткізіледі. Оның енді ішіндегі бұзу себептерін енді мына сол мемлекет сатуға қатысқан жаңағы мекемелер арасындағы бір-бірін арыздан соның нәтижесі бойынша мына қаржылық бақылау департаменті бар, сол тарапынан бұзылды. Мына алдағы уақытта біз қаланың әкімі жылына бюджеттің мүмкіндігіне қарай 2 саябақтан жаңа реконструкцияларға қойыңыздар деп отыр. Біз жобалық сметалық құжаттамаларына қазіргі бюджет нақтылауда өтінім беретін боламыз. Сол жобалардың ішінде біздегі осы бейне бақылау камераларын біз міндетті түрде енгізетін боламыз. Өйткені ол тек қана біздің бір жеке қалауымыз емес, ол қажеттілік болып тұрған. Жоспарға сәйкес алдағы 4 жылда шаһардағы 24 канал күрделі жөндеуден өтеді. 25 гүлзар құрылысы іске асып, жаңа шағын аудандарда жеке саябақ ашылады. Бұдан өзге өзендердің ластануы мен заңсыз құрылысты болдырмау мақсатында Қошқарата, Қарасу, Бадам өзендеріне су қорғау аймақтары орнатылады екен.